Қазақстандықтардың жеке бастарына қатысты деректер таралып жатыр. Қазір Телеграм бот арқылы кез келген азаматтың аты жөнін енгізіп, оған қатысты ақпаратты түгелдей тауып алуға болады. Сұмдық дерс. Алайда мұндай функция Телеграмда бар анық. Экранда көрсетілгендей, мұнда жысы нөмірін енгізсеңіз және аты жөніңізді жазсаңыз, бот сізге қатысты құпия деректің барлығын ашық көрсетіп береді. Кибершабуылдың көкесі енді басталайын деп тұр. Күн өткен сайын түрлі ақпарат құралдарында интернет алаяқтардың арбауына түскен азаматтардың ақшалары ұрланып, болмаса басқа да проблемалар туындап жатқанын көресіз. Мысалы, күні кеше Facebook-тың 500 миллионнан астам қолданушысының жеке басына қатысты мәліметтері хакерлердің қолына түскен. Енді олардың әрқайсын кибер қылмыскерлер 20 доллардан сатып жүр. Ел арасында жеке басыңызға қатысты деректерді қорғайсыз ба деген сауалнама жүргізген болатынбыз. Тұрғындардың пікіріне кезек берейік. Әркім мысалға өзінің әлеуметтік желілерді құпия ұстамасаң, бірі өзінің атынан сол парақшаны ашып алып, басқа нәрселерді пайдалануы мүмкін. Сондықтан әркім құпия ұстаған дұрыс деп санаймын. Қазір таңда адамдар өзінің жеке басына қатысты нәрселерді құпия сақтауды жөн көрмейді. Әлеуметтік желіде және барлық желілерде өзінің аты жөнін, және де қай жерде туғанын, барлық данныйларын, мәліметтерін жарияға салғанды жақсы көреді. Негізі оны мен өз басым құптамаймын, себебі қазіргі таңда алаяқтардың саны өте көп артып бара жатыр. Соған қатысты барлық өзімізге қатысты мәліметтерді жарияламауға тырысуымыз қажет. Мен өзім негізінде жалпы құпия ұстағанды жөн көремін. Енді әлеуметтік желіде суреттерімізбен бөлісіп жататынымыз бар, бірақ ол тек достарымыз үшін. Ал басқа өзіңе қатысты тегіңді, немесе жылыңды, туған жеріңді, басқа да керекті мәліметтеріңді оның бәрімен бөлісе берген дұрыс емес деп ойлаймын. Пароль бар ғой соткадағы, мысалы сол парольмен қорғаймын. Жеке ақпарат өз жайлы, құпия түрде сақталу керек деп ойлаймын. Себебі ол әр адамның жеке басын куәландыратын негізгі құжат болып табылады. Оның бәрі қорғалып тұрған нәрсе ғой, енді өзім ғана білемін ғой бәрін. Қорғағанда өзім ғана қолданамын. Карточка кодын ешкімге айтпаймын. Әрқашан да өзіммен ғана алып жүремін. Тіпті ең жақын адамдарымды білмейді десем болады. Оны вообще қорғамаймын. Не себеп? Білмеймін, керексіз нәрсе ғой деймін. Енді каждый адам өзі біледі, оны блокировка қойып тастайды, например. Енді мен ойымша енді карточкамен көп қолдамаймын, көбінесе переводпен қолданамыз ғой. Код арқылы қорғаймыз. Бұдан бөлек қымбатты көрермен, Телеграмда да сауалнама жүргізіп жатырмыз. Қойылған көрермендерге сауал: бүгінгі таңда жеке басыңызға қатысты деректерді қорғауға бола ма? Өз ұялы телефоныңызды экранның бұрышында көрсетілген QR кодты сканерлеп, сол жерде өз пікіріңізді қалдырсаңыз болады. Осы уақытқа дейін 485 адам қарап, 156 адам дауыс берген екен. 17% қазақстандықтардың сандық технология дамыған кезде қорғау екіталай деген пікірін ашық айтқан. 23% тек құжаттардың суретін, банк шотына қатысты және өзге де деректерді суретке түсіріп жібермеу керек деген. Бұдан бөлек 36% алаяқтар барлық жерде бар, сондықтан қорғау өте қиын деген ойларын ашық айтқан. Ал 24% орманға көшіп кетіп, интернеттен алыста болса ғана өз жеке мәліметтеріңізді қорғауға болады деген ойларын айтқан екен. Бұл елдің пікірі. Айтпақшы, дәл бүгін жеке басыңызға қатысты деректерді қорғау күні. Халықаралық мейрам виртуалды және шынайы өміріңізді барынша қорғау үшін бекітілген. Кейбір елдерде бұл мереке деректердің құпиялылығы күні деп аталады және оны атап өту туралы шешімді 2006 жылы 26 сәуірде Еуропа кеңесінің министрлер комитеті қабылдады. Жаңа дәуірге қадам басып жатырмыз. Төртінші өндірістік революция деп жүрміз. Тіпті смартфондарымыздың сырт пішініне қарап сыйласып кеттік. Өкінішті. Алайда дәл осы сандық технологияның сан соқтырып жатқан ел елеп ескеріп жатыр ма? Күні кеше ғана мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин азаматтардың жеке басына қатысты деректер таралып, салдарынан көліктер жаппай ұрланып жатыр деді. Сорақ сол дәл сол жеке басқа қатысты ақпараттарды погон таққандардың өздері сатып жүр деді. Ондайлардың терісін тірдей сыпыру керек деп, басқаша амал жоқ дегенді тілге тиек еткен болатын мәжіліс төрағасы. Осы мәселеге қатысты жоғарыда айтып өткеніміздей, бүгінгі таңда жеке басыңызға қатысты деректерді қорғауға бола ма? Күн тақырыбы осы мәселені талқылау үшін Skype арқылы
бізге қосылып отырған қонақтарымыз бар. Сол азаматтармен бүгінгі тақырып төңірегінде тақырыпты тарқататын боламыз. Асылтай Аукенов, Асыл Қорған қазына құқық қорғау ұйымының төрағасы, заңгер, бұдан бөлек Арман Әбдірасылов, Зерде ұлттық ақпараттық коммуникация холдингі акционерлік қоғамының басқарма төрағасы. Қайырлы күн, армысыздар, құрметті қонақтар. Сонымен енді қазіргі таңда негізгі талқыға түсіп отырған мәселе, бүгінгі таңда жеке басыңызға қатысты деректерді қорғауға бола ма? Енді бұндай мәселеге келер болсақ, әуелі мынадай сауал, жалпы біздің азаматтар олардың жеке басына қатысты деректердің таралуына байланысты сотқа шағымдана ала ма деген сауал. Асылтай Алпысұлы, сізге сауал. Бұл проблема қалай шешуге болады? Әрине де заң қабылданды. 21-ші мамырда 2013 жылы заң қабылданды, дербес деректер және оларды қорғау туралы. Бұл жерде заңда қандай деректер дербес деректер болып танылады, шектелген деректер және жалпыға қол жетін деректер барлығы айқындалған. Әрине де заң болған соң қорғауға болады. Сол сияқты бұл заңға 13 жылы қабылданған заң болса, ол заңға ереже қабылданды. Ол өкінішке орай ол ереже жаңағы дербес деректерді өңдеу, жинау қағидаттарын белгілеу, ол министрлікпен цифралық даму, инвестициялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігімен 7 жылдан кейін, яғни 21-ші қазан күні 2020 жылы қабылданды. Енді бұған қатысты тағы да әкімшілік бұзушылықтың 709-шы бабында жауапкершілік көрсетілген, сол сияқты қылмыстық кодексте де жауапкершілік көрсетілген. Осы дербес деректерді тарату, заңсыз тарату, не болмаса жаңағы салғырттық жайынан таралып кететін дербес деректер болса, бұлардың бәріне жауапкершілік көрсетілген. Егер де заңда жауапкершілік көрсетілген болса, және заңда бүкіл жаңағы ереже бекітілген болса, осы ережелерді бұзған жағдай болса, кез келген азамат құқық қорғау органдарына, Қазақстан Республикасының прокуратурасына шағымдануға құқығы бар. Яғни қорғау механизмі бар, заң бар, бекітілген, әр кез келген азамат қорғай алады. Мәселе тек қана азаматтың өзіне байланысты, өзінің жаңағы белсенділігіне байланысты, өзінің заңын, өз құқығын білуде және қорғауда. Енді бірден келесі сұрағымды қоя кетейін. Енді бұл заң қаншалықты жеткілікті түрде дамыған, бәлкім қандай да бір өзгерістер керек пе, әлде болмаса жауапкершілік, бұндай қылмыс жасаған адамдарға жауапкершілік өте сондай бір жұмсақ па, қандай да бір өзгерістерді қажет ете ме? 8 жыл болды мінекей, 8 жылдың ішінде тағы қандай бір жаңашылдықтар қосуға болады? Жаңашылық кез келген заңға, кез келген қоғамдық қатынастарға жаңашылық енгізу үшін бұл қатынастар даму керек. Яғни осы заңды қолданыста болды ма, қаншалықты бұл заң қолданылды. Ал енді оны жаңағы статистикалық мәліметтер бүгінгі белгісіз, өйткені осы заң бойынша осы құқықтарды өз жаңағы дербес деректерін қорғауда Қазақстан Республика азаматтарын қорғап жатқандары шамалы, яғни ондай статистиканы мүмкін бүгінде бар шығар, бірақ өте аз болып көрінеді. Бұл мәселе қай жағдайда дамуы мүмкін, қай жағдайда өзгеріс енгізу керек. Бұл мәселе тек қана азаматтардың өз құқықтарын қорғау барысында, көптеп қорғау барысында сот органдарына немесе құқық қорғау органдарына шағымдану барысында белгілі болады. Бұл заң әрінде бүгінгі күні толықтай жұмыс істемей тұр десе де болады. Заң бар, бірақ оны жүзеге асыру механизмі әлі де болса толықтай жаңағы жұмыс жасап жатыр деп айта алмаймыз. Жақсы, Арман мырза, сауал сізге. Қазіргі таңда азаматтың жеке мәліметтердің таралуына қатысты қандай да бір статистика бар ма? Жалпы бұл төңірегінде сіздің ойыңыз, әлемде ақпарат құралдарын ашсақ, бұл өте бір сондай бір сорақ нәрсе болып баратыр өкінішке қарай. Күн өткен сайын адамдардың жеке басына қатысты мәліметтері, бұл тек қана жай ғана бір сөз ғана емес, бұл өте бір ауқымды проблемаға айналған расымен де. Осы мәселені болдырмау үшін, алдын алу үшін қандай да бір
қандай да бір жалпы не істеу керек? Біз деген бұл мәселені шешу үшін әрине біз деген біз бұған бұл мәселені құйрығын емес, жаңа бұл жаңа басын сау керек. Мысалға қазір ұрланған дербес ақпарат дейміз, дербес ақпараттарды ұрлап, одан кейін ұрлағаннан кейін жаңа қара нарықта сатқан кезде бұл мәселені көтеріп отырмыз. Негізі бұл мәселенің басы басқа жерде ғой. Бұл мәселенің басы деген жаңағы үкіметтік ақпараттық системалардан бұл ақпарат ұрланған. Ұрланғаннан кейін бұл жаңағы ары қарата жаңағы қара нарықта түсіп, қара нарықта түскеннен жаңағы осындай бот сияқты бір инструмент жасалып, одан кейін сатылған кезде біз осындай жаңа заңға жаңа жүгіріп барамыз. Сол негізі заңның жұмыс істемейді деген жаңа көрсеткіші. Бұл деген мысалға Еуропа елдерінің статистикасын қарайтын болсақ, ол жерде GDPR деген заңдар бар. Ол деген осындай ақпараттар интернетке немесе ашық жерге кетпеу жолын кесу. Ал мысалға біз қазір істеп жатқанымыз ол ақпарат кеткеннен кейін таралмау үшін жаңағы әрекет істеп жатырмыз да, ол негізі дұрыс емес. Бұл деген проблема басын шешу керек қай жағында. Әрине қазір штраф дейміз, ол штрафтың жаңағы размерлері жаңағы 1.5 миллион теңгеге жетеді, бірақ енді әрине осы сияқты боттар үшін жаңағы ол үлкен деген көп штраф емес, ол деген 1.5 миллион теңге ол жаңағы проблема болмайды. Сондықтан бейресми мәліметтерге сенсек, жеке басқа қатысты деректерді, дербес деректерді 30 мың теңгеден жоғары ақшаға сатып алуға болады екен. Бұл қаншалықты рас? Бұл деген шынымен де рас. Бұндай жаңағы кейстер негізі көп. Әртүрлі жаңағы үкіметтік базалар интернетте бар. Ол ақпарат өзіңіз білесіз, ол деген нан сияқты емес, сатқаннан кейін жүзінде жоқ болып қалады. Ол ақпаратты 5 адамға, 10 адамға сатсаңыз, ол ақпарат көбейе береді. Сондықтан жаңағы әртүрлі бағаға әртүрлі базалар табуға болады, оның жауапкершілігі өте төмен. Одан кейін оған қарамастан, оған ары қарай қарайтын болсақ, осындай кейстердің сотталған адамы немесе жаңағы штраф төлеген адамдардың онда кейстері аз. Сондықтан осы кеше өткен жаңағы елбасының қатысымен өткен жаңағы расширенное заседание правительства, сол жерде президент өзі осы проблеманы көтеріп отыр. Осы жеке дербестерді қорғау керек, жұмыс жүргізу керек. Заңға өзгеріс дайындалып жатыр. Бұл ақпараттарды кімдер сатып алады, кімдерге керек бұл ақпарат, қандай мақсатта сатып алады? Бұл ақпарат деген әрине бигдата аналитика дейміз. Мысалға Европа елінде, Европаның экономикасын қарайтын болсақ, Европаның экономикасы өте үлкен экономика. Бұл экономиканың ішінде жаңағы ақпараттарға қарайтын экономиканың жаңағы бөлімшесі 5%. Сондықтан жаңағы Европа 5% экономика дегеніміз, ол мысалға жаңағы ойын компанияларында көп болып болады. Жаңағы General Motors, Volkswagen мысалға ол компаниялардан да үлкен экономика болып тұр. Сондықтан біздің Қазақстан экономикасын көп отыр. Сондықтан бізде экономиканың ішінде жаңағы біздің өзіміздің ақпаратымыз саналмағанда ақша ретінде немесе жаңағы актив ретінде ол ақшаның, ол ақпараттың бағасы қанша, оның бәрін өлшеу керек. Өлшегеннен кейін ол бағасы бар болғаннан кейін, өлшеп санау болып мүмкіндік бар болғаннан кейін ғана ол жаңағы ары қарата жұмыс жүргізуге болады. Қазіргі таңда ақпараттың бағасы жоқ болғандықтан ұрлағанына қарамастан оның жауапкершілігі жаңағы төмен болады. Өйткені оны өлшей алмайсың да, оны қаншама жаңағы өлшеп болады. Жақсы. Асылтай мырза, сізге сауал. Жалпы өзіңнің жеке дербес деректеріңді қорғау үшін мысалы көпшілігі біле бермейді, көпшілігі айтарлықтай мән бере бермейді, тіпті білмейді де қай жерге барып шағымдану керек екен, не істеу керек екен. Осы тұста азаматтар, жаңағы жеке мәліметтері сыртқа көпшілікке жария болып кеткен азаматтар қай жерге барып шағымдана алады, кімнен көмек сұрай алады? Енді құқық қорғау органдары бар ғой бізде, ішкі істер органдары бар. Жаңа айтып отырмын ғой, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде, қылмыстық кодексінде баптар берілген 79-шы бап бар. Сонда 79-шы бапта 70-тен бастап 700-ге дейін айлық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл салуға болады, егер бұзылған болса. Және қылмыстық кодекс бойынша айта кету керек, бұл ақпаратты осындай жағдайлар дәлелденген болса, яғни заң бұзылған болса, 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығын айыруға жаңағы жаза көрсетілген, және қылмыстық кодекс бойынша 3000-нан бастап 5000-ға дейін айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салуға көрсетілген. Яғни бұл жерде бұл заң, жаңа айтып отырмын ғой, көбінесе қолданыста жаңағы болмағандықтан, жөнсіз азаматтардың өз құқықтарын білмеуі жағынан
ішкі істер органдарына шағымданбауынан көбісі бұл заңды білмейді де, қолданбайды де. Негізгі бұл ең бірінші азаматтарға білу керек, заңгерлерге жаңағы хабарласу керек, заңгерлер арқылы бұл шаруаны шешу керек. Өйткені бұл күрделі мәселе, бұны дәлелдеу өте қиынға түседі. Өйткені жаңағы қандай азамат қандай жағдайда бұл ақпаратты таратты, дербес деректерді таратты, оны дәлелдеу керек. Жалпы сіздің тәжірибеңізде мұндай жағдайлар болды ма? Сізден келіп көмек сұраған? Көмек сұраған, айтып отырмын ғой, көмек сұрағанында болған жоқ, бірақ мен өзім осындай жаңағы жайларға, осындай жайларға куәгер болдым. Мысалға айта кету керек, бізде кез келген, мысалы қазір ашылып жатқан КСК жаңағы айтып отырмыз ғой, кез келген жаңағы кооперативтер жаңағы кез келген бір азаматтың қарызын мысалы шығарып қояды. Оны күнде көріп жүрміз. Белгілі бір азамат осыншама мөлшерде жаңағы КСК-ға қарыз, не болмаса тағы да басқа жаңа интернет желісінде көптеген жаңағы мәліметтер жүр. Жеке басына қатысты дербес деректер барлығы шығарылып жүр. Бұның барлығы енді ешкім қорғалмағандықтан кейін бұл жаңағы жалпыға бірдей жаңа қол жетімді болып тұр. Ал егер де осы фактілер бойынша шағым түсіп жатса, әрине бұлар бәрі тиылатын еді. Және де жаңа айтып кеттім ғой, жаңа салғырттық мәселесінен шығып жатыр. Арман мырза, түсінікті. Пікірлеріңізге көп рахмет. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні халық көп жағдайда біле бермейді, жауапкершілік өкінішке қарай өте төмен. Бір ғана мысал, New York Times газетінің шығарған мәліметтеріне сенсек, ақштың қорғаныс министрлігіне тиесілі барлау басқармасы ешқандай да рұқсатсыз америкалықтардың және өзге ел азаматтарының жеке бастарына қатысты деректерді сатып алып отырған. Әлі сенбедіңіз бе? Жыл сайын ел ішіндегі кей банктердің қолданушыларына қатысты ақпараттың таралып жүргенде естіп жүрген боларсыздар. Ал 21-ші ғасырдағы таралып кеткен ең үлкен жеке мәліметтерге келер болсақ, Marriott International қонақ үйлер желісі 2018 жыл 383 миллион адамның деректері тарап кетіп, 72 миллион шығынға ұшыраған, 71 миллион шығынын сақтандыру агенттігі өтеген. Дегенмен қонақ үй Ұлыбританияның жеке мәліметтерді қорғау бөліміне 123 миллион төлеу мүмкін. Екінші орында Adult Friend Finder жылы платформа хакерлік шабуылға ұшырап, 412 миллион шот туралы деректер кибералаяқтардың қолына түскен. Мәліметтерде де әр қолданушының толық аты жөні, электронды пошталары, оның құпия сөздері және IP мекендері жайлары болған. Үшінші орында Equifax 2017 жылы ақштағы ең ірі несиелік есеп беру агенттігінің бірі. Агенттіктегі 148 миллион америкалық, 15 миллион ұлыбританиялық, 20 мың канадалық жеке мәліметтері қолды болған. Жалпы шығын көлемі 1,7 миллиард доллар. Жалпы енді графикада өздеріңіз көріп отырсыздар, ең сұрапыл жеке мәліметтердің таралуы және шығын көлемі осы жерде. Әлемдегі ең құпия агенттіктің жұмысын әшкере еткен адам туралы білмейтін жан жоқ шығар. Ол Эдвард Сноуден, Американың барлау қызметінде істеген кезінде адамдардың жеке бас деректері қалай жиналатын, таратылатын білген соң үнсіз қалған жоқ. Барлаушылардың заңсыз әрекеттерін әшкерелеп тастады. Нақты қалай екенін келесі бейнематериалдан білеміз. Жеке деректерді жинау, жариялау жайлы жаһанға жар салып жариялаған жан Сноуден. Оған дейін 10 жыл бұрын орталық барлау басқармасы мен ақштың ұлттық қауіпсіздік агенттігінің айналасында тек қауесеттер болған. Ешкім олардың бүкіл әлемді бақылауға мүмкіндігі бар екенін ойламады да. Алайда 2013 жылы аниме әуесқойы және вегетариан Эдвард Джозеф Сноуден әлемдегі ең құпия және күшті ұйымның құпия жүйесін ашты. Орталық барлау қызметінің бұрынғы арнайы агенті журналистерге ақштың жер бетіндегі әрбір телефон мен компьютерді қалай қадағалайтыны туралы ақпарат берді. Сноуденнің мәлімдемесінен кейін ақштың билігі барлау операцияларымен бүкіл әлем бойынша бақылау жөнінде жалаң ақпаратпен бөлісетіндігін түсіндік, және ең маңыздысы халықтың үнемі бақылауда екендігі айқын көрінді. Ұлттық
қауіпсіздік агенттігі 1952 жылы құрылған әлемдегі ең ірі ақпараттық жүйелердің бірі. Кей деректерде қызметкерлер күніне кем дегенде 500 мыңнан аса қолданушының әлеуметтік желідегі парақшалары мен мессенджерлерін тексерістен өткізеді. Базасында жылына 5 миллиардтан аса мета деректер жинақталады делінген. Штабтың нақты қызметкерлері мен қаржыландыру жөніндегі ақпарат мемлекеттік құпия болып саналады. Билік бұл деректердің барлығы экстремизм мен терроризмнің алдын алуға, қауіпсіздікті қамтамасыз етуге жиналады деп сендірді. Шынымды айтайын, қарапайым халықтың деректеріне қарағанда, Американың құпия қызметі, кезгелген басқа елдің құпия қызметі сияқты, өзге мемлекеттің билігіне қатысты ақпаратты жинақтай береді. Және бұл біздің жұмысымыздың тиімділігін арттырып жатса, мұндай әрекетіміз үшін кешірім сұраймыз. Жаһан жұрты жеке деректердің қалай қолды болатынын білгеннен соң, Эдвард Сноуденді батырға теңеп, түрлі марапаттар табыстады. Ал ол болса, Америка билігінен өз өмірі үшін қорқып, Гонконгте бас сауғалады. Ақштың экстрадициялау талабынан кейін қайта қашуға мәжбүр болды. Сноуден штаттың билігін барынша шатастыру үшін 10 елге 10 түрлі билет алып, ақыры Ресейде тұрақтады. Бұл құпия жарияланғаннан кейін де Америкада ештеңе өзгермейді деп қорқам. We'll be right back.